Маңғыстау облысындағы Мұнайлы ауданында құм терапиясы арқылы балалардың қабілетін арттыратын ерекше балабақша ашылды. Бүлдіршіндер қағаз бен қаламның орнына Каспий теңізінің құмы мен кинетикалық құмды пайдаланып, сурет салып жаттығады. Мақсат – көріп, сезу арқылы балалардың сөздік қорын, танымдық қабілеті мен шығармашылық ойлауын дамыту, дейді педагогтар. Енді күннің суретін мен гүлдің суретін салайын. Балалардың бақшадағы әр күні құммен жұмыс істеуден басталады. Кинетикалық және теңіз құмы төселген шынайнекте сурет салып, түрлі картиналарды бейнелейді. Адам, жан-жануар мен балықтардың мүсіндерін жасайды, түрлі жаттығуларға қатысады. Бұл әдіс балалардың ақыл ойын дамытуға, ойын өзекті анық жеткізуге және ұсақ саусақ моторикасын дамытуға арналған әдістеме. Бұл балабақшаның ашылуын ауыл тұрғындары асыға күтті. Алтын бесік Мұнайлы ауданындағы құм терапиясы әдісі бойынша дәріс беретін алғашқы бақша. Нысан жергілікті кәсіпкердің демеушілігімен тұрғызылған. Ауыл азаматы қалтасынан 70 миллион теңге шығарып, жаңа жыл қарсаңында жерлестеріне тамаша тарту жасады. Мұнда 2 мен 6 жас аралығындағы 60 бала тәрбиеленуде. Немерелерімізді беріп жатырмыз осы бақшаға. Бәрін қуаныштымыз осы бұл. Маңғыстау бес ауылымыз бүткіл қуанышты болып жатыр енді. Балабақша көбейіп жатыр, Құдайға шүкір. Еліміз аман болсын, жұртымыз аман болсын. Күн жылынған соң балабақшадағы құм терапиясы далада, ауладағы ойын алаңында жүргізілмек. Гүлмира Әбішева, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, Хабар 24.